Қазақ халқының тұрмыс салтында кәрі жілікті босағаға ілу деген наным сенімі болған. Тиісінше не үшін ілген деген сұрақ туындайды. Осы сұраққа қазақ халқының наным сенімдері бойынша айтылып келген аңыз әңгімелермен бөліскім келіп отыр. Ал шындығында кәрі жілікті ілудің негізгі мақсаты қандай? Оны дін өкілдерінің айтқан жауабын материалдың соңында толығырақ айтатын боламын. Қазанға ет салғанда алдымен бисмилля деп кәрі жіліктен бастап салады. Себебі кәрі жілік еттің бәрін ұстап тұратын қасиетке ие. Оны шақпайды, құда табаққа салмайды. Қонаққа, бөтен, жат адамға емес, керісінше үй иесі немесе ағайынға береді. Өйткені кәрі жілікте шаңырақтың құты бар деп ырымдайды. Сонымен қатар өсіп келе жатқан қыз балаға оң жақта отырып қаласың деп ұстатпаған, ал ұлдарға сүр бойдақ боласың деп сенім бойынша жігітке де бермейді. Осы орайда ел аузында қалған аңыз әңгімемен бөліскім келіп отыр. Ертеде бір байдың қорасын 40 қарақшы торуылдапты, бірақ қанша тырысса да малын ала алмаған екен. Байдың қорасын қарулы жасақ күзетіп тұрыпты, бірақ таң ата қарауылдар көзден ғайып болады екен. Ұрылар тылсым жайды түсінбейді, ертесіне біреуін тыңшылыққа жұмсайды. Ол байға жолаушы кейпінде келіп сыр тартады. Байдың жалғыз ұлы мен бәйбішесінен өзге ешкім жоқ екен. Тыңшы қайта келіп, байдың малын күзететін не жалшы, не күзетшісі жоқ. Бәрін барладым. Көршілерінен де сұрадым, ешбір жасағы жоқ. Бізге елестеген болу керек, дейді. Ұрылардың басшысы, ендеше бүгін шабамыз деп атқа қонады. Бұл жолы да ұрылар қораға тақап келгенде қарулы жасаққа кезігеді. Ұрылардың бірнешеуі жараланып, кейін шегінеді. Ертесіне ұрының басшысы байға өзі барып, байеке, мен ұры едім. 10 күн болу сіздің малыңызды торып жүргеніме, бірақ қораңызды күзеткен қалың әскер алдырмайды. Күндіз көзден ғайып болады. Не сыр, не киеңіз бар, айтыңызшы деп ағынан жарылыпты. Бай ұрыны ертіп алып, қорасында ілулі тұрған кәрі жілікті көрсетеді. Әкем марқұм дүниеден өтерінде, кәрі жілік көрсең, қораңа байла, малыңа қорған болады деуші еді. Өсиетін орындап, кәрі жілік іліп қойдым. Содан бері малға қасқыр да шаппады, ұры да түспеді. Бірде-бір малым жоғалмады, қайта мыңғырып өсіп келеді. Соның шарапаты болмаса, менде басқа кие жоқ, дейді. Құдіретке бас иген ұрылар баймен дос болыпты, ниетінен қайтып адал кәсіпке көшіпті деседі. Кәрі жілікті жеуге болмайды дегенді ғана естуші едік, оның мәні мұншалықты тереңде жатқанын ойламаппыз. Ертеде байдың жалғыз ұлы болыпты. Ол керуен тартып қалаға саудаға аттанады. Сапарға шығар кезде әкесі, балам, мына кәрі сүйекті қойныңа салып ал, қауіп-қатерден аман боласың, дейді. Әй әке, әкетай, сенің ағырымың таусылмайды екен деп ұлы селсоқ қарайды. Бірақ әке көңілін қимай, көп қапшықтың біріне лақтыра салады. Межелі жеріне аман есен жетіп, саудасын жасап, елге қайтады. Жолда керуенге қарақшылар шабуылдайды. Бала не істерін білмей қатты сасады. Сол кезде ат жағынан қарулы жасақ пайда болып, қарақшыларға қарсы ұмтылады. Тонаушылар сескеніп, кейін шегінеді. Қапылыста бір қарақшының қаңғыған оғы баланың аяғына тиіп, жараланып қалады. Ғайыптан пайда болған жасақ керуенді аман есен елге жеткізеді, бірақ ел шеті көрінгенде көзден ғайып болады. Бала үйіне келіп әкесіне болған жайды баяндайды. Сонда әкесі, ұлым, ырымның сырын енді түсінген боларсың. Кәрі жілікке Құдай осындай қасиет тартқан. Сен балалық қылып кәрі жілікті көп қапшықтың біріне салып алдың. Сонда да керуенің ғайып ерен 40 шілтеннің шылауында болды. Егер ықыласың күшті болғанда жебе де дарымас еді, деген екен. Осыдан бастап ел аузында кәрі жілік ер жігітті 40 жолдан қағады деген сөз қалыпты. Ал енді дін өкілдерінің айтуы бойынша шындығында мұның негізгі мақсатын дәлелдермен түсіндірейік. Ертеде кәрі жілікті босағаға ілгені рас, бірақ мақсаты басқа еді. Жалпы 4 түлік мал сүйектерінің ішінде ең ұзақ сақталатыны да осы кәрі жілік екен.
уақыт өткен сайын тастай болып қатаяды және ол үшін 5-6 жыл немесе одан да көп уақыт тұруы қажет екен. Осы сүйекке жабысып тұрған шыбық сүйек бар, оны кей жерде ілдіргі деп атайды. Әбден кепкеннен кейін сол ілдіргіден тебен ине немесе былғары тігуге біз жасайтын болған. Сүйектің өзі бұрауға. Бұрау түйеге артылған жүкті ауғызбас үшін жүктің арқасынан бұрап, оның тиеңді мықтап ұстап тұруын қамтамасыз ететін құрал. Қамшыға, пышаққа, сап жасаған. Ата-бабаларымыздың күнделікті тұрмыс тіршілігіне сәйкес сүйекті ілудегі басты мақсаты осы болған және ұзақ сақталуы тиіс болғандықтан үйдің ішіне ілген, себебі сыртқа қалдырса ит-құс алып кетуі әбден мүмкін болған екен. Сол ілулі тұрған сүйекті қызық көріп ойнау үшін үйдегі балалар апаларынан, әжесі мен анасынан не үшін ілулі тұрғанын сұрайтыны аян. Әжелері 3-4 жастағы ойын баласына себебін түсіндіріп жатпастан, оның ілініп тұрғанына 3 жыл болды, әлі сонша уақыт тұруы керек немесе қысқаша түрде үйімізді қорғап тұр деп балаларды алдарқата салған екен. Анығында ата-бабаларымыз кәрі жілікті тек тұрмысқа қажетті бұйымдар жасау мақсатында ғана ілген және сақтаған делінген.